Мына дүниені жасау үшін шебер жарты күн уақыт жұмсапты. Бұл дефлегматор деп аталатын дүние, яғни химиялық реакцияларға пайдаланылатын аспап, органикалық заттарды бір-біріне бөліп алу үшін қажет. На сегодняшний день у нас нету школ. Бүгінде шынырлеу өнері кенжелеп қалған шеберлер саусақ пен санарлық жастар тарапынан қызығушылық жоқ. Бұл бір, екінші аталмыш мамандықты оқытатын арнайы орындардың тапшылығы бөлінетін қаржының аздығы себеп болса керек. Бұрыннан келе жатқан 5-6 петке ұстар шебер бар, қазір олардың бәрі зенетке шыққан, жұмыс жасауға денсаулықтары жарамайды. Светлана Чуклина шынырлеуші шеберлердің отбасында дүниеге келген. Ол бала кезінен осы өнерге ынтық болып, 18 жасында алғашқы туындысын жасапты. Сүйікті ісін тұрақты кәсібінен алдырғанына 40 жылдың жүзі болған. Шынырлеу өнері меңгеріп алған адамға еш қиын емес, ал жаңадан үйреніп жүрсеңіз шынаны жасап отырған жұмысыңды сезіне білу керек. Осы тұрғыда ғана қиындықтар туындауы мүмкін, бұл мамандықты бір күнде меңгеріп алуға болады деуге де болмайды. Өйткені шынырлеушілер тұрмысқа арналған заттар жасаумен де айналысады. Мысалы, хрусталдан ыдыстар, вазалар, стақандар, жалпы шыныдан жасалатын бұйымның бәрін шынырлеушілер жасайды. Шыны үрлеу өнерінде қолданылатын шикізат берикс, кварц, молибден әйнектері. Олардың балқу температурасы 1200 градус болады. Мынау молибден шынысы, қазір осы шикізаттан біз мынадай аспап дайындап көретін боламыз. Ол үшін әрине алдымен шыныны ерту керек. Мен жерде мына бір реакторды қарастырайық. Бұл жерде мінекей, бұны жаңағы шыныдан илеуші мастер жасаған, бұл өте күрделі нәрсе. Шыны үрлеу өнерінің тарихы тереңде. Аталмыш кәсіп біздің заманымызға дейінгі 6000 жылдары пайда болған. Болжам бойынша бұл мамандықтың отаны Жерорта теңізі немесе Месопотамия. Ал Отто Шот, Эрнстом Эбби, Фридрих Сименс, Майкл Оуэн сияқты атақты шеберлер осы өнердің пұшпағын елеген бір туар тұлғалар.